Қайырлы күн достар, сіздермен Айдана, менің каналыма қош келіпсіздер. Бүгін сіздермен пиде жасайтын боламыз. Алдымен менің каналыма тіркеліп алыңыздар. Жылы суымызға қант және тұзымызды саламыз, араластырып, оның үстінен сұйық майымызды құямыз. Сұйық майдың иісі болмауы қажет. Оның үстінен ашытқымызды салып, тағы да біркелкі болғанша араластырамыз. Електен өткізіп алған ұнымызды екі бөлікке бөліп саластар. Бірінші бөлігін салып, қасықпен басы біріккенше араластырамыз. Содан кейін қалған бөлігін салып, қолымыздың көмегімен қамыр елейтін боламыз. Сіздердің қамырларыңыз өте жұмсақ болып шығады. Мен көрсеткен мөлшерде ұн салыңыздар. Егер қолдарыңызға қатты жабысып жатса, аз ғана қосымша ұн қолдансаңыздар болады. Барлығын осылай біріктіріп болған соң, соңында үстінен аз ғана сұйық май құйып, қамырымызды қолымыздың көмегімен біріктіріп аламыз. Сол кезде сіздердің қамырларыңыз қолға жабыспайтын, жылтырақ, әдемі болып шығатын болады. Қамыр өте жұмсақ болады, қатты болып қалмасын, бұл өте маңызды. Илеп болғаннан кейін қамырымыздың бетін жауып, жылы жерге 30-40 минутқа ашығанша қалдыратын боламыз. Бұл аралықта салмасын дайындаймыз. Мен салмасына ірімшік және колбаса қолдандым. Ірімшікті үкіштің көмегімен майдалап, ұсақтап өткізіп аласыздар. Біздің қамырымыз ашыды. Енді бұны ыдысымыздан алып, бірнеше бөлікке бөлеміз. Менде 4 дана шықты, яғни 4 пиде жасайтын боламыз, 2 түрлі салмамен. Қамырларымызды бірнеше бөлікке бөлгеннен кейін қолымыздың көмегімен жайып аламыз. Оқтаумен де жайсаңыздар болады, бірақ ақырын жұмыс жасаңыздар, себебі қамыр өте жұмсақ, жабысып қалуы мүмкін. Жайып болғаннан кейін пергаменттің үстіне қойып, кетчупымызды жағып аламыз. Оның үстінен үкіштен өткізілген ірімшігімізді барлық жеріне біркелкетіп қойып шығамыз. Ірімшігімізді қойып болғаннан кейін шетін біріктіретін боламыз, яғни қайық сияқты болады. Қамырдың шетін жауып біріктіріп шығасыздар, сопақша етіп. Біріктіріп болғаннан кейін бетіне мен 3 дана колбаса қойдым. Бұл сәндік ретінде қойылды. Одан кейін шетіне жұмыртқаның сарысын міндетті түрде жағыңыздар. Жұмыртқаның сарысын жағып болғаннан кейін пеште пісіреміз. Келесі мен пиденің екінші түрін, бірақ бұл жерге тек қана ірімшікті ғана қолдандым. Ірімшікті салып болғаннан кейін тағы да алдыңғы сияқты шетін біркелкетіп қайтарып шығасыздар, сопақша етіп. Шетін біріктіріп болғаннан кейін сыртына жұмыртқаны жағатын боламыз. Сонымен бұны максимальны пештің ең жоғарғы жылдамдығында 10-15 минут қызарғанша пісіріп аласыздар. Тек қана ірімшік пісірген кезде бетіне жұмыртқа салып, тағы да 1-2 минутқа пешке салып аласыздар. Сол кезде сіздерде осындай әдемі пиде пайда болады. Ал екінші пидеміз осылай шықты. Сіздермен болған Айдана, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта өте көп рецепттермен бөлісемін.